Елордада апта сайын 5-6 балаға есту импланттар салынады. Кохле арлы имплантация Алматы мен Астана қалаларында ғана бар әзірге. Импланттар шетелден әкелінген, трансплантация арқылы 100-ден баланың есту қабілеті жақсарады. Тіпті сөйлеу үтте қоса үйреніп, мүгедектігінен арылуы бек мүмкін. Если ребенка проимплантировать до 2 лет. Екі жасқа дейін операция сәтті жасалса, мектеп жасына дейін бала қатарластарын қуып қалыпты дамиды. Бұл уақытты жіберіп алмау керек. Жалпы жыл басынан бері біздің бөлім дәл осындай 300-дей операцияны сәтті аяқтады. Хочу сказать мамочкам, чтобы не опускали руки. Барлық аналарға еңселеріңіз түспесін дегім келеді. Кейбіреулер емдеуге тым кеш деуі мүмкін. Ешкімді де тыңдамаңыздар. Мемлекет тарапынан бізге қолдау көрсетіліп жатыр. Кәсіби мамандарымыз да бар. Бала мені енді есте алатына шын бақыттымын. Құстың ән салғанын біз сияқты анық естіп тұрған үшін алғысымды айтамын. Статистика бойынша әлемде 1000 баланың біреуі саңырау болып туылады, тағы үшеуінің есту қабілеті нашар болады. Сондықтан емнің бұл түрі неғұрлым ерте жасалса, соғұрлым пайдалы дейді мамандар. Айта кетейін, ерекше операция 2016 жылдан бері міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру аясында балаларға тегін жасалады.